Ал еліміздің түкпір-түкпірінде денсаулық сақтау күніне байланысты түрлі шаралар өтіп жатыр. Соның бірі Шымкенттегі «Сау болу сәнді» акциясы. Кез келген адамға бұл күні тегін медициналық қызмет көрсетіледі. Әрбір азамат денсаулық қалашығында жолдамасыз-ақ эндокринолог, офтальмолог, кардиолог, терапевт дәрігерлеріне қаралып, диагностикалық тексерулерден өтті. Шараның басты мақсаты тұрғындарды салауатты өмір салтын ұстануға шақыру. Оның ішінде бір сағатта 200-ге жуық халық кеңес алды. Сонымен қатар экспресс анализдерге 65 адам анализдерін тапсырды. Жүрек ауруынан кеңес алдым, және көз дәрігерінен кеңес алдым. Біз сияқты енді ауылда тұратын Ордабасы ауданынан ауылдық жерден келген кісілерге бұл өте көп көмек, тегін қаралу, қаншама жақсы кеңестер алдым. Денсаулығыма байланысты, және бұл жерде жоқ дәрігерлер, басқа облыстық дәрігерлерге барғанда кеңес берді. Мен ырзамын, енді бұл аудан аралықта өтіп тұрса болар еді.